ОДКБ ұйымға мүше елдердің қауіпсіздік кепілі. Қасым Жомарт Тоқаев қазіргі геосаяси жағдайда әскери серіктестіктегі тығыз қарым-қатынасты нығайту маңызды деді. Бірер сағат бұрын аяқталған ұжымдық қауіпсіздік шарт ұйымының кезекті саммитінде тәжік-ауған шекарасын бекемдеуге қатысты құжат қабылданды. Бұл келісім Қазақстанға не береді? Путиннің баллистикалық қару туралы көп айтуына не себеп? Жиында жіті бақылаған әріптесі Маржан Жұмабайдан білейік. Маржан, қайырлы кеш. Саммитке ОДКБ-ға мүше барлық мемлекет қатыспады, оған не себеп? Сел алтылықтың жиыны Пашинянсыз өтті. Армения басшысы осымен екінші жыл қатарынан саммитке қатыспады. Пашинян үкіметі әскери серіктестіктегі мүшелігін уақытша тоқтатқан. Алайда қатысушының аздығына қарамастан сессия 4 сағатқа созылды. Жиынның басым бөлігі жабық есік форматында өтті. Негізгі тақырып әрине ОДКБ-ның әскери саяси потенциалы турасында болды. Төрағалық еткен осы жылда не істелді? Қазақстан алға қойған мақсаттарының барлығын орындай алды ма? Биыл еліміздің бастамасымен алғаш рет заңсыз қару-жарақ, оқ-дәрі айналымымен күреске бағытталған консультативтік жиындар өтті. Ұйымға мүше мемлекеттердің жауапты ведомство өкілдері трансұлттық қылмысқа қарсы іс-қимылды пысықтайтын пікірталастар болды. Ендігі мақсат ОДКБ-ның аясында осы мәселелерді шешетін арнаулы жұмыс тобын құру. В качестве председателя ОДКБ Казахстан сосредоточил свои усилия на укреплении тесного взаимодействия стран-участниц, повышении эффективности механизмов оперативного реагирования на кризисные ситуации, а также на развитии возможностей нашей организации в борьбе с современными угрозами, включая терроризм, кибератаки, транснациональную преступность и незаконный оборот наркотиков. В целом, все задачи, стоявшие перед ОДКБ в период председательства Республики Казахстан, выполнены. Қазақстан төрағалығы кезінде тәжік-ауған шекарасын нығайту жөндегі ОДКБ-ның мемлекет аралық бағдарламасы дайын болды. Айта кетсем, бұл құжатты әзірлеу 2013 жылы басталған. Бүгін президенттер шекараны бекемдейтін келісімді қабылдады. Бұл ең алдымен Орталық Азияның қауіпсіздігі үшін керек құжат. Атап айту керек, Қазақстанның биылғы ұжымдық қауіпсіздік келісім шарт ұйымына төрағалық міндеті өте жоғары бағаланып жатыр. Қазақстан бұл ұйымның аясындағы барлық жұмыстарға дәстүрлі түрде тиянақтылықпен үлкен жауапкершілік көрсетіп келеді. Өз жағымыздан хатшылық бүгінгі ұжымдық қауіпсіздік кеңестің отырысын оң бағалайды. Отырыстың ең басты нәтижесі мемлекет басшылары ұйымның барлық қағидалары мен міндетіне мақсатына беріктігін және аймақтық қауіпсіздікті қамтамасыз ету үшін қолда бар барлық жағдайларды қолдануға дайыр екен тағы да бір рет паш еткен атап өту керек. Әлемдегі геосаяси жағдайдың ушығуы отырыстағы негізгі тақырыпқа айналды. Таяу шығыстағы қырғыннан бөлек әскери серіктестік құрамында соғыс жүргізіп жатқан Ресей де бар. Сондықтан ұйымға мүше елдердің басшылары Путиннің алдағы жоспарын білуге асықты. Өйткені Ресей Украина жаңа орта қашықтағы баллистикалық қаруды қолданатын жаһандық соғысқа айналды. На продолжающиеся удары по территории России ракетами большой дальности западного производства, как уже было сказано, мы будем отвечать, в том числе и возможным продолжением испытания Орешников в боевых условиях, как это было сделано 21 ноября. У нас в армии люди разных национальностей, кто-то перекрестится, кто-то попросят о помощи Аллаха, но все вместе пойдут вперед, и ничто их не остановит.
Осыған дейін кейбір ақпарат құралдары Ресей одақтастарынан әскери көмек сұрауы мүмкін деген болжам жасаған еді. Иманғали Тасмағанбетов мұны жоққа шығарды. Алайда Путин әріптестеріне басқа ұсыныс жасады. Ол екінші дүниежүзілік соғыстағы жеңістің 80 жылдығына байланысты парадқа ОДКБ-ға мүше елдердің әскері де қатыссын деді. Бұл бастамаға қатысты еліміздің қандай шешім қабылдағаны әзірге белгісіз. Осылайша еліміз ОДКБ-дағы төрағалығын бітіріп, эстафетаны Қырғызстанға тапсырды. Әсел,